қазіргі таңда деструктив діни ағымдар баяғыдай ашық белсенділігін тоқтатты. Яғни жабық насихатқа көшті. Мемлекет тарапынан жүргізіліп атқан оң жұмыстардың нәтижесінде бұлардың көбісі радикалды көзқарастарын ашық айтпайтын болған. Яғни қоғамға бейімделеді, мемлекеттік халықтың дәстүрлі діни танымдарымен санасатын деңгейге жетті. Осы қазіргі азаматтар кейбір діни элементтерден қорқып қалғандықтан, одан мемлекет тарапының бақылауы жақсы болғанын түсінгендіктен осындай позицияға өтіп жатыр. Сауд араб мемлекетінің осындай бұл идеологиядан бас тартуы да әсер етуі мүмкін. Кейбір жас кезіндегі деструктив діни ағым өкілдерінің орта жасқа жету кезеңі бар. Оның да мынау адамның жасына байланысты, өмір ұстану салтына байланысты, кішкене даналық кірген шығар, эмоцияға берілмей қазір мінез-құлықты жөндейтін тәрбие мәселесіне де көңіл бөлу мүмкін. Негізгі факторды байқайтынымыз осы қайырымдылық жолындағы позициясы белең алды. Өздерін жақсы көрсету үшін ешқандай уағыз насихаттарды жүзеге асырмайды. Кездескенде бірден бас салып, олар ақырын, яғни сатылай түрде көмек, жанашырлық, жаңағыдай жәрдем беру, қаржылай, рухани, моральдық, психологиялық жәрдемдер арқылы. Өз қатарына жаңа адептер тартудың жүйесі ғой. Жалпы сектаның негізгі жүйесі қаржылық қажеттіліктер бар жерде, шығатын жерлерде жүреді. Егер бір біздің Қазақстан территориясын алсақ, радикалды көзқарастың белсенді тараған жерлері әл-ауқаты жоғары аймақтар.